Төгілген тер текке кетпей төленсін. Алматыда көшеге асфальт төсеген жұмысшылар еңбек ақыларын ала алмай сабылып жүр. Жүктелген жұмысты екі айда аяқтаған олар мердігер компанияның ертеңінен шаршадық деп мұңдарын шақты. Артында тұрған кісілердің бәрін осы жұмысқа тартып алып келген мен едім. Алан Дорыстрой, Улан Нүсіпов деген жігітпен келісіп, осы жұмысты алып бастап істегенбіз. Сол кісімен ауызша келісім шартым бойынша мен есептеп жұмысты бітірген ақшам 13 миллион ақша. Сол 13 миллион ақшадан бір тиын ақша алғамыз жоқ. Төлемейтін кредитіміз бар. И квартирада тұратынымыз бар бізде. Продукты бар, бала шағасын киіндіретін бар. Семьяға ол күнделікті керек жақ дүниені ала алмай отырмыз. Марат Айтақынов бас аяғы 18 жігітпен жазда бір шақырымнан асатын көшенің жолын жасаған екен. Жұмысшылар бұрынғы асфальтты қырып жаңасын төсеу үшін таңдан қара кешке дейін екі ай бойы тынбай тер төккен. Ал техника мен құрылыс материалдарына мердігер компания жауапты болды дейді шағымданушылар. Бірақ құрылыс компаниясы мен бригадир арасындағы келісім тек ауызша болған. Сондықтан маңдай тер ақыларын даулап жүрген жігіттер еңбек инспекциясына шағымдана алмады. Олар ұжымдық арыздарын аудандық прокуратураға өткізіп, құзырлы органнан көмек сұрап барды. Мәселенің мән-жайын білу үшін қадағалаушы орган Алана Дорстрой серіктестігінің басшысын да шақырды. Компания директоры құрылыс материалдарын артық пайдаланудың кесірінен керісінше шығынға баттым деп ақталып отыр. Жұмысты бұл кісі жасады. Аяғында санадық. Смета бойынша 0 болып шықты. Сондықтан ешқандай апат алған жоқ. Мен қандай ақшаны беремін, мен өзімнің ұрға кіріп отырсам.